Қыркүйектің 14-і елімізде отбасы күні атап өтіледі. Осыған орай қалалық мәдениет үйінде отан отбасынан басталады тақырыбында жиын өтті. Аталған шарада жанұялар 5 критерий бойынша таңдалып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жанұя шағын мемлекет дегенде мемлекеттің өз отбасынан құралады. Береке бірлік бастау саналатын осы ұядан кейін елі үшін еңбек ететін азаматтар өсіп шығады. Ендеше отбасы өзара түсініспеншіліктің арқасында берік болу қажет дейді жиынға қатысушылар. Отбасыңмен ғана аман боласың, отбасыңмен күлесің, отбасыңмен жылайсың, отбасың ғана сені қолдайды. Сонда жақсы отбасың болса, үкіметке де жақсы жұмыс істейсің, еліңе жақсы жұмыс істейсің. Әрқашанда соны біз ұмытпау керек. Бұл шараға мемлекеттік қызметтегі мамандар қатысып, отбасылар үшін үкімет тарапынан қандай көмек пен жеңілдіктер жасалып жатқанын құлағдар етті. Мәселен, әлеуметтік аз қамтылған 20 отбасының балалары жергілікті жоғары оқу орнында тегін білім алуда. Ал осы жылғы мектепке жол акциясы аясында ел бойынша тұрмысы төмен және көпбалалы отбасыларға 61 миллион теңгеге жуық көмек көрсетілген. Жиында сондай-ақ бірнеше белгі бойынша 5 отбасы таңдап алынып, оларға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Сегодня на этой конференции мы... Бүгінгі шарада түрлі критерий бойынша 5 отбасыны таңдап алдық. Атап айтсақ, көп балалы, отасқандарына 65 жыл болған ерлі зайыпты, жалғыз басты әке, еңбек әуреті және интернационал отбасы. Бағалы сыйлыққа ие болған отбасылардың бірі Сергей мен Мадина Гизбрихтар. Отау иесінің айтуы бойынша жарымен балабақшада танысыпты. Кейін мектепте бірге оқып, арадағы ерекше сезім өсе келе махаббат қаласқан. Екеуі бүгінде екі бала тәрбиелеп, тату-тәтті өмір сүруде. Әрине, отбасы болғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Бірақ тату-тәтті ғұмыр кешу үшін ерлі-зайыптылар бір-бірін түсініп, тырысулары қажет. Осылайша балаларымызға үлгі болғымыз келеді. Шараға қатысқан жастарда үлгілі отбасында алған тәрбиенің маңызы зор дейді. Отбасын мемлекетке пайдасы өте зор. Өйткені қалай болғанда да отбасы, әрбір адамзат отбасыдан бірінші тәрбие алады, білім алады, өнегесін барлығын ата-анасынан алады. Семья это очень, как сказать, имеет большое значение для солдата, потому что семья это... Отбасы сарбаз үшін өте маңызды рөл атқарады. Өйткені жақындарың отан алдындағы борышыңды өтеп жүргенде үлкен қолдау көрсетеді. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.